Астанада ұлттық әскери патриоттық орталық базасында ұжымдық қауіпсіздік туралы шарт ұйымына мүше мемлекеттер қорғаныс министрліктері медициналық қызметтері өкілдерінің жұмыс кездесуі өтті. Іс-шараға қатысушыларды қарсы алған қорғаныс министрінің орынбасары Қаныш Әбубәкіров әскери дәрігерлерді жеке құрамды медициналық қамтамасыз етуді ұйымдастыру жүйесімен және Қазақстан қарулы күштерінің әскери медициналық мекемелерін дамыту бағыттарымен таныстырды. Отырысқа қатысушылар 2024 жылы ұжымдық қауіпсіздік туралы шарт ұйымы ұжымдық күштерін бірлесіп дайындау іс-шараларын медициналық қамтамасыз ету мәселелерін қарады. Ұлттық қорғаныс университетінде Қазақстан Республикасының аумақтық қорғанысы, қазіргі жағдайы және даму бағыттары тақырыбында дөңгелек үстел өтті. Курстық дайындық аясында өткен отырыстың өзектілігі жауынгерлік әлеуетті арттырудың және елдің аумақтық қорғанысының жақсы реттелген жүйесін ұйымдастырудың маңыздылығына байланысты болды. Онда аумақтық қорғанысты дамыту, нормативтік құқықтық актілерді әзірлеу және осы саладағы істердің жай-күйіне арналған 3 мәселе қарастырылды. Алматыда Сағадат Нұрмағамбетов атындағы құрлық әскерлері әскери институтының Әли оқу орталығының базасында оқуды бітіруші курсанттарға арналған Сардар бақылау кешенді курсы ұйымдастырылды. 4 кезеңде өткізілетін Сардар курсына барлығы 291 оқу сағаты бөлінген. Нормативтерді пысықтау кезінде сабақтардың 30%-ын түнгі уақытта өткізу жоспарланған. Курс аяқталғаннан кейін болашақ офицерлер оқытудың негізгі пәндері бойынша бағдарлама көлемінде кешенді емтихан тапсырады. Алматыда Грецияның инспекциялық тобы Албания мен Бельгия өкілдерінің қатысуымен сенім мен қауіпсіздікті нығайту шаралары туралы 2011 жылғы Вена құжаты шеңберінде Райымбек Батыр атындағы 38-ші десанттық шабуылдау бригадасында болды. 38-ші десанттық шабуылдау бригадасының қолбасшылығы және қарулы күштер десанттық шабуылдау әскерлері қолбасшысының басқарма өкілдері шетелдік мамандарға брифинг ұйымдастырды. Инспекторларға қару-жарақ пен әскери техниканың негізгі жүйелерімен, сондай-ақ бригаданың инфрақұрылымымен танысуға мүмкіндік берілді. Маңғыстау облысында Батыс өңірлік қолбасшылығының теңіз жаяу әскерлері бригадасында батальондық техникалық оқу-жаттығулар өтті. Бригаданың бірнеше бөлімшесі қатысқан маневрлерге 100-ден астам жауынгерлік және арнайы техника жұмылдырылды. Әскери қызметшілер қорғаныста, шабуылда, әртүрлі ландшафттарда, елді мекендерде, күндізгі және түнгі жағдайларда тапсырмаларды орындай отырып, тактикалық маневрлердің толық тізбесін пысықтай алды. Астанада әскери жоғары оқу орнының оқытушылары мен магистранттары ғарышкер, халық қаһарманы авиация генерал-майоры Айдын Айымбетовпен кездесті. Іс-шараға парламент сенаты мен мәжілісінің депутаттары, мемлекеттік органдардың өкілдері және қоғам қайраткерлері қатысты. Ғарышкерлер күніне орайластырылған кездесуде Айдын Айымбетов қызықты естеліктермен бөлісіп, алдағы жоспарлары туралы айтып, тыңдаушылардың сұрақтарына жауап берді. Балдәурен республикалық орталығында демалып жатқан оқушылар десантшыларда қонақта болды. Қонаев гарнизонының 32-363 әскери бөлімінде ашық есік күні өтті. Онда 300-ге жуық бала десантшыларда қонақта болды. Оқушылар әскери қызметшілердің тұрмыс жағдайымен және күнделікті өмірімен танысты. Оларға қару-жарақ пен әскери техниканың, атыс және топтық қарулардың, байланыс құралдарының және арнайы десанттық жабдықтардың заманауи үлгілері көрсетілді. Астана запасқа шығарылған десантшыларды салтанатты түрде қарсы алды. Қонаев гарнизонындағы 35-ші десанттық шабуылдау бригадасының 30-дан астам әскери қызметшісі туған қаласына оралды. Әскерге шығарып салу және запасқа шығарылған адамдарды қарсы алу әскери басқару органдары өкілдерін, ардагерлерді, олардың туыстары мен жақындарын біріктіретін жақсы дәстүр. Бұл жолы темір жол вокзалының перроны әдеттегі қарағанда қарбаласқа толы болды. Әскери оркестр ойнап, тіпті бұлтты күнгі ауа райы да мерекелік іс-шараға кедергі келтірмеді. Сондай-ақ Ақтауда 600-ден астам теңіз жаяу әскері жауынгерлік тумен қоштасты. Еліміздің 9 облысынан шақырылған әскери қызметшілер елге абыроймен қызмет етті. Олар әскери есептік мамандықтарын игеріп, оқу-жаттығуларға қатысты. Марш жасап, әртүрлі қару түрлерінен ату дағдыларын үйренді. Қоштасу рәсімінде әр сарбазға естелік сыйлықтары мен грамоталар табыс етілді. Ал ең үздіктеріне ақысыз негізде жоғары оқу орнына түсу үшін сертификаттар берілді. Қарулы күштердің әскери қызметшілері тәулік бойы тасқын сумен күресуде.
Зардап шеккен халыққа көмектесу үшін табиғат апат аймақтарына қосымша 1,5 мыңға жуық әскери қызметші жіберілді. 27 наурыз бен 11 сәуір аралығында Атырау, Ақмола, Батыс Қазақстан, Қостанай және Солтүстік Қазақстан облыстарындағы су тасқынына қарсы іс-шараларға қарулы күштердің 4811 әскери қызметшісі, 170-тен астам автокөлік, 11 тікұшақ және 5 әскери көліктік ұшақ жұмылдырылды. 2443 тұрғын эвакуацияланып, түрлі қызметтердің 825 маманы және 111 мың килограммнан астам жүк тасымалданды. Астанада Қорғаныс министрлігі орталық аппаратының волейболдан өткен чемпионаты аяқталып, қорытындысы шығарылды. Волейболдан Қорғаныс министрлігінің дәстүрлі чемпионаты Қазақстан Республикасы қарулы күштерінің 14-ші спартакиадасы аясында өтті. Тартысты бәсекеде Қорғаныс министрлігінің құрылымдық бөлімшелері мен қарулы күштер бас штабының атынан қатысқан 35 команда құрамында 350-ден астам әскери қызметші өнер көрсетті. Турнирдің жеңімпаздары мен жүлдегерлері кубоктармен, медальдармен және дипломдармен марапатталды.